Қазақстанда 1922 ауыл таза ауызсуға зәру болып отыр. Бұл елді мекендерде тұратын халық саны 700 мыңнан асады. Себебі еліміз бойынша сумен қамтамасыз ететін нысандардың 22%-дан астамы тозған. Сондай-ақ ел президенті Түркістан облысы Төлеби ауданында бірқатар ауыл халқының таза ауызсу тапшылығын сезініп отырғанын тілге тиек етті. Сөзінше бұған жауапсыз кәсіпкерлердің немқұрайлығы себеп болған. Ал бұған тиісті бақылауды жүргізбеген жергілікті билік те кінәлі. Түркістан облысында бір көлік екпінді және қорған ауылдарының тұрғындарына арналған ауыз суды демалыс орындары бассейнді толтыру үшін пайдаланған. Сөйтіп халыққа су бермей қойған. Бұған тиісті бақылау жасамаған жергілікті билік кінәлі. Ауыз судың тапшылығына жер қойнауын пайдаланушылардың әрекетте себеп болып отыр. Мемлекет басшысы ауыз судың тапшылығына жер қойнауын пайдаланушылардың әрекеті де себеп болып отырғанын алға тартты. Өйткені кейбір ауыл тұрғындарын сумен қамтамасыз етіп отырған өзендер тартылып, бұлақтар сарқылып жатыр. Мұндай жағдайға Батыс Қазақстан, Ақмола және Түркістан облыстары тап болуда.